Батыс Қазақстан облысында жайық өзені күн санап көтеріліп жатыр. Орал қаласында бүгін дария деңгейі 779 сантиметрге жетсе, Бөрлі ауданының Ресеймен шекаралас Жерсу атауылында су 10 метр 5 сантиметр болған. Ал қауіпті межеден бұл қауіпті межеден жоғары. Бөрлі ауданының өзен бойында орналасқан 9 ауылда 8,5 мың тұрғын бар. Ауданда 10 шақырымға жуық бөгет салынып, 70 техника тартылған. Жалпы облыс бойынша жайықтың жағасында орналасқан 84 елді мекенге қауіп бар. Қазгидромет мекемесі кеше облыс орталығында өзендегі 9 метр 34 сантиметрден аспайды деген болжам айтып еді. 9 метр көтеріледі деген болжам бар. Яғни бізде жайық өзенінің бойында орналасқан барлық елді мекендер мен қала бойынша ешқандай қауіп сезілген жоқ. Біз дамбыларды көтере береміз. Біздің мақсатымыз біріншіден тұрғындардың өмірі. Біз қазір қауіпті елді мекендердің барлығында эвакуациялық жұмыстарды жүргіздік. Қауіпсіз жерлерге малдарды жаңаға шоғырландырып бағуды ұйымдастырдық.